23 мамыр күні үкімет қаулысымен бекітілген Қазақстан Республикасының 2030 жылға дейінгі құқықтық саясат тұжырымдамасын іске асыру азаматтардың құқықтық мәдениетін көтеру мақсатында тұрғындарға қабылдау жүргізілді. Бұл акцияға аудан әкімі аппаратының басшысы Ерік Төлепқалиев, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Ольга Басимова қатысты. Алимент өндіру, зейнетақы мен жәрдемақы тағайындау, босқын мәртебесін алу мәселелері, осындай және өзге де сауалдарға қабылдау келген азаматтар жауап алды. Біздің тобымызда адвокат, жеке сот орындаушы, жекеше нотариустар болып, халыққа көмек көрсетіп атырық. Соның ішінде мүгедектігі бар азаматтарға, көп балалы аналарға, зейнеткерлік жасқа шыққан немесе шығып жатырған азаматтар мен азаматшаларға тегін заңгерлік көмегі беріліп, барлық келген азаматтар өздерінің сұрақтары бойынша біздерден толыққанды жауабын алып, ал жауапқа деген толықтай алмаған жағдайда осы Ақсай қаласында жұмыс жасап жатырған жекеше нотариустарға, адвокаттарға немесе жеке сот орындаушыларға әрмен қарай ол азаматтармен жұмыстану тапсырылып жатыр. Бұл күні зейнеткерлер, көпбалалы аналар, мүгедектер және басқа да азаматтар толық тегін заң көмегін алу мүмкіндігіне ие болды. Осы бүгін 50-ден үстем азаматқа құқықтық көмек көрсетілді. Бұл жұмыс үнемі облыс бойынша жалғасын табуда. Осы шараға 3 адвокат, 9 нотариус, бірнеше заң кеңесшілері және жеке сот орындаушылар қатысты. Анаргүл Көшербаева, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Қарашханақ телеарнасы.